Ал қазір сіз эфирде стоптамасын көріңіздер. Көліктің бипылын естісе, жүкесі қозатын жүргізушілер жетерлік. Оған көшедегі кептелістерде әсер етуі мүмкін. На встречу хочешь поехать? Ишің пысса би биле, кептелісте тұрып-ақ өзіңді бейне бір би алаңында жүргендей сезінуге болады екен ау. Ал мынау көлік ішіндегілер. Қыздардың қылығы тіптен қызық. Уақыттарын ұтымды пайдалану үшін көлік ішінде бет әлпеттерін әрлеп қана қоймай, үйде аяқталмаған жұмыстарын бітіруге тырысады. Кейде жүйкесі жұқарған жүргізушілер бір-бірінің мұрындарын бұзуға дайын. Сағаттап тұратын көлік тығынынан осылай бірнеше минуттың ішінде зулап өте шығатын көліктер әр елде, әр қалада болса ғой шіркін.